Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл Қазбизнес арнасы. Бұл интернеттен ақша табуға арналған канал. Достар, егер де біздің соңғы видеомызды көрмесеңіздер, көріп кетулеріңізді сұранамын. Және де осы видеоға лайк, каналымызға подписка жасауды ұмытпаңыздар. Ал біз бастаймыз. Бүгінгі біздің заработке, яғни, телеграм канал керек болады, ой, телеграм сообщество, яғни социальный сеть керек болады. Біз социальный сетьтен қандай ақша табамыз? Яғни боттар арқылы. Бірінші бот ол Work деп аталады. Бұл лучший сервис продвижения, яғни продвигать ететін сервис. Бірақ біз бұдан қалай ақша табамыз? Яғни «Заработать» деген батырманы басу арқылы мына жерде капчаны тереміз. Және де социальный сеть неден табамыз? Телеграмнан. Бұл жерде міне, 0,15, 0,2, 0,2 және де тағы да 0,9 рубль төлейді. Яғни әр шақырған адамға бізге 0,9 рубль береді. Міне, «Платим 0,9 рублей» дейді. Және де сонымен қатар, достар, «Прокачать» деген батырманы басу арқылы сіздер Телеграм, Инстаграм, ВК ны прокачать ете аласыздар. Және де личный кабинеттен, міне, «Вывести» батырмасын басып, мына жерде 15 рубль шығара аласыздар, яғни минимальный сумма. Бұл жерде Киви мен Payeer-ден шығарасыздар. Ал келесі біздің бот ол USDT бот. Бұл жерде де «Заработать» деген батырманы басасыздар. Бұл жерде реферальный ссылка арқылы табасыздар. Бұл жерде бірінші уровеньге 0,10 доллар төлейді. Ойлаңызшы, 0,10 доллар деген кез келген приглашенный адамға бере бермейді. Яғни сіз 10 адам шақырсаңыз, 1 доллар, яғни 500 теңге. Одан кейін мына жерде уровеньмен кете береді. Мысалы, бірінші уровеньге 100 адам шақырсаңыз, екінші уровеньге кетеді уже 100-ден кейін деген секілді. Мына ссылкаңызды скопировать етесіз де, достарыңызға жібересіз, бір біріңіз ақша табасыздар бұл жерде. Одан кейін «Бонус» деген батырманы басу арқылы, мен жаңағыдай алдым, 0,01 доллар аласыздар. Одан кейін «Кошелек» деген батырманы басу арқылы «Вывести деньги» дегенді басамыз. Одан кейін бұл жерде минимальный сумма 10 доллар болып табылады. Ал енді келесі біздің шығаратын сайтымыз ол, так, ол Тенс деп аталады. Бұл жерде де «Заработать» деген батырманы басамыз. Және де мына жерде «Просмотр каналов» деген, «Просмотр не» деген басамыз. Мына жерде де «Подписаться» кнопкасын басамыз. Одан кейін «Заработать» деген батырманы басамыз. Міне, достар, бізге доступно 4,96 рубль, яғни біз осынша ақша қазір, данный момент, таба алады екенбіз. Одан кейін бұл жерде де «Продвигать» деген батырманы басу арқылы уже посттарыңызды, каналдарыңызды, яғни дамыта аласыздар Телеграмның. Одан кейін игры деген сіздерге вообще кеңес бермеймін. Бұл жерде партнеркада, міне, көрсетіп отқандай, 3 рубль береді, достар. 3 рубль, ойлап қараңыздар. Яғни сіздер қазір 3 рубль, яғни 3 адам шақырсаңыздар, уже минималка жиып қоясыздар. Бұл жерде минимал сумма қазір сіздерге көрсететін боламын. «Вывести» деген батырма басамыз. Міне, минимальный сумма 10 рубль, яғни әр приглашениеге сізге 15 теңге береді. 15, 10 адам шақырасыз, 150 теңге уже қалтаңызда. Оны сіздер Кивиге немесе Payeer-ге шығара аласыздар. Сонымен қатар сіздерге жаңағыдегі «Продвигать» деген батырманы көрсеттім, яғни каналдарыңызды дамыта аласыздар. Достар, егер де осы видео ұнаса, каналымызға подписаться және де осы видеоға лайк қоюды ұмытпаңыздар. Достар, бұл маған каналдың дамуына өте қажет. Сонымен қатар, достар, мен өзімнің Бизнес деген каналымды аштым. Егер де кірген болсаңыздар, бұл телеграм каналымызды дамытып жіберейік. Достар, сіздерден өте үлкен қолдау күтемін, достар. Достар, осымен біздің заработоктеріміз таусылды. Мені қолдап кеткендеріңізге рахмет. Сау саламат болыңыздар.